17 қараша халықаралық шала туған балалар күні. Әлемдік статистикаға сүйенсек, жыл сайын мерзімінен бұрын дүниеге келетін сәбилер саны 15 миллионға жуық. Тек Петропавл қаласындағы облыстық перинаталдық орталықта 31 жыл ішінде 2270 шала туған бала дүние есігін ашқан. Бейнематериалға назар аударыңыздар. Статистикаға сәйкес, әлемдегі әрбір 10 баланың біреуі шала туады. Олардың ішінде дене салмағы өте төмен болып, дүниеге келетін нәрестелер де бар. Сондықтан мұндай сәбилердің өмір сүруі үшін күрделі аппаратура, қымбат дәрі-дәрмек пен жоғары білікті медициналық қызметкерлердің болуы аса маңызды. Петропавлдағы облыстық перинаталдық орталықта 1991 жылдан бері реанимация бөлімінде 2270 шала туған сәбиге медициналық көмек көрсетілген. Олардың 290-ның дене салмағы өте төмен болған. Қазір 500 грамм болып дүние есігін ашқан үш жаңа туған нәресте бар. Олардың екеуі қыз болса, біреуі ұл. Сонымен қатар қазір мекемемізде менің қалай өскенімді көрсет атты акция жүруде. Біз әрине осынша көп адам акцияға қатысады деп күтпедік. Аналар өз алғыстарын білдіріп, балаларының суреттерін жіберуде. Бұл осындай жағдайда ананың балаға деген махаббаты мен сенімінің аса маңызды рөл атқаратындығына тағы бір дәлел. Бізде сәйкесінше қолда бар көмекті береміз. Мерекенің басты мақсаты нәресте сүйемін деуші ата-аналардың бала өміріне жауапкершілігін қалыптастыру. Себебі мамандардың мәлімдеуінше, шақалақтардың мерзімінен ерте туындағы басты себеп ананың жүктілік кезіндегі медициналық тексеруден өтпеуі. Ответственность за этих детей. Бала өміріне деген жауапкершілік тек медицина қызметкерлерінің ғана емес, ата-ананың да мойнында. Яғни сіздер сәби күтіп жүрген болсаңыздар, мейлінше жиі медициналық тексеруден өту керек. Себебі жүктілік кезеңіндегі ана денсаулығының сау болуы өте маңызды. Айсылу Құрмашованың бұл тұла бойы тұңғышы. Ол қызын 8 айлығында босанды. Қазір ана мен баланың денсаулығы бір қалыпты. 26 жастағы елдің айтуынша осындай сәттерде жақындары мен дәрігерлердің қолдауы аса маңызды. Родила. Мен сәбиімді мерзімнен бір ай бұрын дүниеге келдім. Мұнда дәрігерлердің қолдауы жақсы. Не дегенмен босану әйел үшін моральдық тұрғыдан қиын. Мамандардың айтуынша қызым екеуміз осында әлі бірнеше күн боламыз. Бастысы қазір барлығы жақсы. Бүгінде облыстық перинаталдық орталықта мерзімінен ерте туған шақалақтарды күту үшін қажеттінің бәрі бар. Ал 17-ші қарашада әлемнің барлық перинаталдық орталықтары күлгін түспен жарықтандырылады. Бұл мерзімінен ерте туған сәбилерді қолдау үшін ұйымдастырылады. Айнұр Досан, Әділ Нұржанов, шаңалықтар қызметі.